Сәлем, сәлем, достар! Елімізге танымал әншілердің, әзіл кештердің ән салып, би билеп, еңбектеп, тіпті жануарларға пародия салғанын қайдан көруге болады? Я, әрине, жігіттер, бірінші тойдан көреміз, одан кейін тек қана біздің бағдарламада. Ендеше эфирде Бәрекелді, біз бастаймыз! Рахмет, отыра берсеңіздер болады, қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Біздің ойын алаңымыз осы, біз бұл жерде сіздермен сұхбаттаспаймыз, әңгіме дүкен көп құрмаймыз, тек қана ойнаймыз, көңіл көтереміз. Ал енді қымбатты телекөрермендер, бүгін бізде жалпы біздің студиямызда елімізге танымал әншілер және де әзілкештер келіп отыр. Ал әншілер және де әзілкештер, білесіздер, әнді қатты сүйеді. Әншілер әнді қосқанда ән салады, ал әзілкештер сол әуенге билейді, сол әуенмен халықтың көңілін көтереді. Ал бүгін біздің бағдарламада біздің көңілімізді тамаша әуеніменен біздің диджей Ахмет көтереді. Рахмет, рахмет, рахмет. Диджей Ахметов, әдеттегідей біздің бағдарламада екі команда бір-бірімен сайысқа түседі. Ол командалардың мүшелері әртүрлі болады. Ал бүгін бізде көбінесе елімізге танымал жайдарманшылар, әзілкешілер жиналып отыр. Ендеше уақыт созбай, оң жақ қанат отырған командамен таныс болайық. Құрамында қазиту жайдарман тобының белді ойыншысы Салауат. Бәрекел, Салауат, қош келдің, қош келдің. Және де қармақшы құрамасының капитаны Жандос! Қош келдің, жәке, қош келдің, қош келдің. Және де осы команданың тағы да белді мүшесі Тұран жайдарман тобының ойыншысы Шыңғыс бауырымыз келіп отыр. Осы жайдарманшы топтардың капитаны болатын, бойы ұзын. Бұл кісі күйгіз үйге еңбектеп кіреді. Бұл кісі ән салғанда терезелер дірілдейді. Танымал әнші Жігер Ауыпбаев! Рахмет! Қош келдіңіз, қош келдіңіз, қош келдіңіздер. Бәрі келді. Қалай Жігер Ауыпбаевті қалай танымайсыздар? Жақсы, танымай қалым күн. Сол үшін сіздерді жақсылап таныстырайық. Құрамында ату құрамасы жайдарман тобының белді ойыншысы Жалғас. Жайдарманшылардың досы, бірақ жайдарманшы емес, өте жақын досы. Әнші Аңсат бауырымыз келіп отыр, Аңсат! Бәрі келді. Және де келесі осы команданың құрамында жайдарманшы Қабдол мұрза! Қабдол! Осы команданың капитанымен таныстырып өтейін. Негізі жігіттер, біз бір командада төрт адамнан тұрады дедік, бірақ бұл кісілер жет адам алып келіп. Себебі осы жайдарманшылардың капитаны болатын әрі Капкарашка, әрі Қарабала, әрі қазақ футболының, жұлдыздар ойнайтын футбол клубының амбассадоры. Енді бүгін қайатпен ойнайды, өзі білет. Нұржан Керменбаев! Жақсы. Ендеше сіздерді жеңісті алуға, жеңісті қолдан жібермеуге бәрі келді ме? Бәрі келді. Сіздерді бәрі келді ме? Бәрі келді. Ендеше эфирде бәрі келді бағдарламасы, біз бастаймыз. Сонымен достар, алғашқы сайысымыз біз екеуіміз деп аталады. Оның шарттары мынадай. Әрбір топтан бір-бір адамнан шығады, яғни капитандар шығады бірінші. Мына батырма бізге өте үлкен көмегін тигізеді. LED экраннан екі танымал тұлғаның, жұлдыздардың қосылған суреттері шығады. Сіздер сол екі танымал жұлдызды табу керексіздер. Ал кім бірінші болып тапса, мына батырманы қаттырақ басу керек. Кім батырман бірінші болып басады, сол кісі жауап береді. Егер ол кісінің жауабы дұрыс болмаса, жауап қарсылас командаға өтеді. Ал екеуі де жауап бермесе, ешқандай ұпай берілмейді. Жалпы әрбір дұрыс жауапқа бір ұпай. Ойын шарттар түсінікті ғой? Түсінікті. Ойын шарттар түсінікті ма? Түсінікті. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Ендеше капитандарды ортаға шақырам. Ең алғашқы сайысымыз. Біз екеуіміз. Бірге, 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 бірге,
риск жок. Бизге көмөк берүүгө болот ма? Болот. Ар бир команда өзүн капитанына көмөктөшөт. Жигиттер сиздер да көмөктөшө аласыздар. Негизи ар бир адамга 2 сүрөттөн берилет. 2 сүрөт табасыздар, отурасыздар, келесиң конактарым чыгат. Келисиң ба? Кеттик, тамаша. Ал эндеше алгачкы сайысыбыз, биздин биз экөөбүз деп аталат. Биз баштайбыз. Кеттик. Бол. Ага. Бизге. Мен бир сөз айтам. Ага, Нуреке. Бул күчтү негиз күчтү келтирген экен. Бирок кимди келтирген экен? Негиз Димаш Кудайбергенов менен Абай Бегейдин кошумчасы деп ойлоп турсуз. Деп ойлоп турум мен. Эндеше дурус жообун көрөйүк. Барекелди. Барекелди. Нуреке энди интеллект туруп тур. Жок, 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 жок. Ага. Ага. Бул айгерим, айгерим Калабаева менен Еркин Исмахандын кошумчасы. Жок, жок, жок. Жок, жок. Энди болду. Энди карсылас команда жооп берет. Бул Еркин Исмахан менен ага. Жанар Дугалова. Иә, Жанар Дугалова. Дур жообун көрөйүк, дур жообун көрөйүк. Айгерим кысып кетти. Барекелди. Иә, иә, кысып кетти. Болду. Дурус. Барекелди. Барекелди. Тамаша. Жалгастырабыз. Эскирип отурасыздар. Жақсы. Капитандар жаман емес, сайыстың басын керемет бастап берді. Ары қарай реттілік, реттілікпен шығайық. Бірден тұр ғой. Реттілікпен шығайық. Аха. Кеттік, келесі сүрет. Аха. Бірінші мен, бірінші сіз басыңыз. Жоқ, жоқ, бірінші Қабдол басты. Алмақ, айтсын. Айт. Айтсын. Ернар Айдар, естественно. Екіншісі. Ернар Айдар, костюм шешіп. Жоқ, жоқ. Ернар Айдар және де Нурсултан Базарбай. Біреуін тауып атысыздар, бірақ екіншісін табылмай атысыздар. Негізі дұрыс жауапты қазір экраннан көреміз. Дұрыс жауапты көрсетсеңіздер. Қалай? Төреш қалай танымай атысыздар. Жақсы. Ендеше дайын болыңыздар, дайын болыңыздар. Келесі сурет, кеттік. Аха. Ногым. Шыңғыс, Шыңғыс. Да, Маржан Арапбаева мен. Аха. Маржан Арапбаева. Аха. Жигер Арапбаев. Маржан Арапбаева мен Жигер Арапбаев. Бұл қате. Қате, қате, да? Сіздердің жауаптарыңыз. Маржан Арапбаева мен Құрмаш Махан сияқты. Может, Маржан Арапбаева емес. Бұл жақсы. Негізі бұл жерде екі жауап беріп, екі жауап жасауға болмайды. Дұрыс жауап көрейік, дұрыс жауап көрейік. Енді сіздердің дуэттері көп қой, мен ойладым сіздер табады деп. Жақсы. Сіздер екі сурет болды, енді келесі қонақтарым шықсын. Табаса. Келесі қонақтарым шықсын. Аңсат. Кеттік. Келесі сурет. Аха, Жандос. Жандос, Жандос кім? Камшат пен. Мақпал Исабекова мен. Кім мен? Камшат Жолбаева, по-моему. Жауап, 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 жауап. Кас, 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 кас. Кас, кас, кас. Жігер мырзан қараңыздар, қолмен жауап тастап, көзің бөлек, мұрын бөлек қарап. Аха. Камшат пен Мақпал. Иә, Камшат Жолдыбаева мен Мақпал. Камшат Жолдыбаева, Мақпал. Иә, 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 сол, сол, сол. Өте, өте дұрыс. Өте дұрыс жауап. Көрейік дұрыс жауапты. Бәрекелді. Тамаша. Жалғастырайық, жалғастырайық. Келесі сурет. Экран. Аха. Жандос, Жандос, Жандос. Жандос, аха. Мақпал Жүнісова мен. Апамыз бен. Негіз қиын сияқты, мен ойымша мынау қиын сияқты. Жоқ, мен давай. Бұлар жауап береді. Жауап. Жауап беру керек. 5 секунд алайық. 1, 2, 3, 4, 5 болды. 3, 4, 5. Мақпал Жүнісова және де Мадина Садуақасы мен Мақпал Жүнісова. Дұрыс емес. Енді сіздердің жауаптарыңыз. Бізде Мақпал Жүнісова мен Роза Арынбаева.
Жоқ, өте дұрыс емес. Апай ешкімге бармайды. Бір жауап түгел. Жоқ, сіздер бір жауап айтқаннан екі жауап айтуға болмайды. Мен айтқан жоқ, маған айтты. Жоқ, біз қазір тастап қой, біз қазір таптық қой, таптық. Сіздер жоқ. Жоқ, қойыңыздар, бірақ тастап. Жоқ, айтып қойдыңыздар ғой. Бірақ санамаймыз. Санамайсыздар, жақсы. Мақпал Жүнісі мен Жанарай Жанова. Дұрыс. Дұрыс. Бірақ... Бірақ санамайды. Санамайды, санамайды. Жақсы. Енді сіздерге екі сурет шықты ғой жалпы, иә? Сіздер отырасыздар, келесі. Соңғы. Бірден. Ал соңғы. Салауат және Жалғас. Көліктеріне қарай сіздер кішкене. Дайынсыздар ма? Батырма мен қалай жұмыс істейтінін білеміз. Назарымызды экранға саламыз, кеттік экран. Бас! Аха, Салават, Айгүл Иманбаева мен... Айгүл Иманбаева мен көзі... Кім? Кім сияқты? Кім сияқты ал? Қасымдай. Еркек адам ау болмай мұл? Негі соңғы жауап Салаваттан күтеміз, Салават мырза. Азам Пердешев пен... Кім ол? Айгүл Иманбаева мен... Айгүл Иманбаева... Азам Пердешевті танитын адамдар бар екен. Әл тыңдай мен осал күсінде. Айгүл Иманбаева сосын екіншісі кім? Жоқ, сен Азам Пердешев деді ғой бұл кісі. Жоқ, деген жоқ, нақты соңғы жауап. Нақты, бір, екі, үш, төрт, бес жауап. Айгүл Иманбаева мен Азам Пердешев. Дұрыс емес. Емес. Мен жігіттерге нұсқа жоқ, сүйкіріш ақылды сай. Сіз қаз айтып қойсаң, жауап кетеді. Сәл уақыт беремін, ойланыңыздар. Жаңандай болып тұр. Енді бұлар нұсқасын айта алмайды. Иә, айта алмайды. Жа, бейдейік. Айгүл Иманбаева ол анық, иә? Ал қалсын ал. Одан кейін менде екі нұсқа алып тұр. Ер адам екенін түсініп тұрмыз. Қасына қарап, примерно Алмаз Кішкенбаев пен Қайрат Нұртас сияқты, бірақ білмеймін. Бірақ олар емес деп қойсаңыз, сияқты жай. Сияқты ма? Ну, Мұқасан аға, Мұқасан аға. Кеттік, санаймыз. Бір. Мұқасан аға. Екі. Мұқасан аға. Үш. Төрт. Мұқасан. Айгүл Иманбаева мен. Мұқасан Шахзадаев. Мұқасан Шахзадаев. Дұрыс емес, дұрыс жауап. Көрейік, дұрыс емес. Ешкімге ұпай бара алмайды. Мен Қосасыз. Қалай болды? Әбдік танымай қалдық қой. Иә, танымай қалдық. Іштен етпейді. Аха, кеттік командалары. Соңғы сурет дайын болыңыздар. Интеллект қосайық, миымыз қозғалтайық. Соңғы сурет. Бірақ білмесек те басуға болмайды. Экранға назар салайық. Келесі сурет. Бас. Бас, тұршыш, бас. Аха. Жалғас. Жалғас. Ал, бас енді. Енді көп ойлану уақыт жоқ. Жігіттер көп ойлану уақыт жоқ. Түрік көтті ғой жәліп. Аха. Е, Айдана Медина болу мүмкін. Сосын мен келіп тұрғаны, примерно, Алишер Каримовтың қосыспанысы сияқты. Алишер Каримов. Сонымен жауап. Сол жауап берейік. Жауап беріңіз. Айдана Медина мен Алишер Каримов. Дұрыс па? Қайдан біліп қоясыз осы? Қайдан сіз ол кісілер күнде көресіз ғой негізі. Бірақ қатты ұқсамай қалды. Бірақ тауып алды. Логика жұмыс жасап бастады. Екеуін де таныған жоқ. Жалпы осы біздің сайысымыз бойынша есеп 2-2. Бүгінгі біздің бағдарламада керемет көңілді отырған командалардың бірі Бұйра Бастар командасы. Мен сіздер бұйра болғаннан кейін бейді, толқын құса бұйралайсыз. Жақсы. Және бұл кісілерге бүгін қарсы тұрып жатқан жігіттер командын аты қалай? Жігіттер тобы. Қырқушылар. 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 Бәрекелді, Қырқушылар командасы. Мынау қайсы? Не деген дайындық? Не деген дайындық, иә? Негізі. Ал айтыңыздаршы дивизияңыз. Біз самғаймыз, таңдаймыз, бира бастыр, таңдаймыз. Бізде де бар дивизия. Ал көріңізші. Бира басты. Қырғанбай! Өтті. Бәрекелді, ал енді қымбатты достар, біз одан әрі өзіміздің ойын сайыстарымызды жалғастырамыз. Келесі ойынымыздың аты... Әнші жануарлар. Я, қымбатты достар, яғни әнші жануарлар деп аталатын ойынның ережелері мынадай. Әрбір атау өте қызық. Енді әншілер бар, оны жануарлар деген түсініп отырсыздар. Яғни
әрбір командадан бір адамнан шығып отырады кезек-кезекпен. Командалар кезек-кезекпен ойнайсыздар. Бірінші мысал сіздер бастасаңыздар, бір адам шығады, менен бір жануардың дыбысын таңдайды. Мысалы, қай дыбыс сіздерге түссе, сол дыбыспен мен берген әндерді сол жануардың даусыменен жасырын түрде әндетіп айтасыздар. Ау, балық түспейді осы, балық түспейді. Балық түспейді енді, аха. Әрбір командаға 90 секунд уақыт беріледі. Өз уақыт қалай пайдаланасыздар, созасыздар ма өздеріңіз білесіздер. Уақыт басталады, уақыт сосын 90 секундтан кейін бітеді. Қанша ән тапқандарыңызды көреміз. Ал ендеше қай команда бастайды? Рейкингдердің командасы бастайды. Кім жалғасы жайлап бастап жібересіз бе? Мен табайын да ұлтшы. Жалпы негізі барлықтарыңызға бір дыбыс беріледі. Ешқандай бұл жерде ашық түрде, жария түрде ештеңе жоқ. Өздеріңіз көріп отқандарыңыз ай, жалғас мырза бір дыбысты. Енді көрсет. Көрсет, көрсетеді ғой. Жақсы. Аха. Енді мен сізге әндер жасырам. Сол әндерді сіз осы мияу, мияу деп сөзін мүлдем айтпайсыз. Тек қана әнін. Дайынбыз ба? Жалғасын командасы дайын ба қолдауға жалғасы? Аха. Кеттік, ендеше келесі сайысымызды бастаймыз. Әнші жануарлар, уақыт кетті. Мяу, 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 мяу. Жерсінде жарығай. Мяу, мяу, мяу. Өзімен қараса. Жақсы, келес-келес уақыттар кетті. Келес-келес. Жоқ, сіз отырасыз, сіз шығасыз. Аха. Жақсы. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Дұрыс, келесі, келесі. Кет, кет, кет. Мяу, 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 мяу. Дұрыс, келесі. Кет, кет. Вокальный мысыға кемір. Мяу, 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 мяу. Негіздеміз. Нұрекен, өз әнді сұрпаған алай кет. Мяу, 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 мяу. Көресің бе? Я. Көресің бе? Мяу. Мяу ламыш сен. Уақыт болса, уақыт келесі. Келесі. Мяу, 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 мяу. Қара жорға. Ха, келесі, келесі, келесі. Бол, бол, бол. Мяу, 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 мяу. Уақыт, уақыт, уақыт. Ақмаржан. Уақыт, уақыт. Ақмаржан санай, үлгердіңіздер. Бол, бол. Жақсы, Ақмаржан санай. Бәрекелді. Негізі бұл жерде ең қызығы Нұрекен өзін әні өзіне түскен қалай кетті. Ол былай тұрсын, мына кісілер таба алмай жатыр. Оның үстіне бейіт-бейіт қол ғана сөйлеп отыр. Қандай әні? Алматым ең алғашқы. Жоқ, жақсы ойнадыңыздар, маған ұнады. Шапала құрып көңілді отырмай. Бәрекелді. Бәрекелді, ал енді осы ортаға біз шағырамыз. Бұйра бастарға қарама қарсы отырған қарсылас команда. Қырқушылар! Қырқушылар, кім шығады? Кім бастайды? Кім бастайды? Аха, енді. Мысықтарға қарсы бір ит болса, иттің дауысы ма? Жақсы, өзіңіз таңдаңыз. Аха, таңдаңыз таң. Аха. Ой, жылан. О! Негізі. Жо-жоқ, мұны. Көрдіңіздер ғой. Құрметті телекөрермендер, бізде қырқушылар командасы осы сайысымызды одан әрі жалғастырады. Ендеше, кеттік, уақыт басталды. Ыс, ыс, ыс. Дастан Ороз. Жоқ, орда тобы. Кеш мені. Аха, кеш мені. Келесі. Ауыстыр, ауыстыр, ауыстыр. Ыс, ыс, ыс. Қайғала. Қайғала. Аха, жақсы. Байғама. Келесіне ауыстырмына болады. Келесі. Ас, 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 ас. Сергей Брагим, жай, ау.
Үшінші дауыс дайын ба сізге? Бұл жауапты қабылдамаймыз, келесі адам шығады. Аха, келесі, дұрыс. Уақыт, уақыт, өкінішке орай уақыт, уақыт сақталмайды. Сайсың ұпай сандары бойынша Бұйра бастар командасы 7-де 6 есебімен алға шықты. Бәрі келді, құтты болсын. Естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта қазақ еліне танымал әзілкештер, жайдарманшылар, және де әншілер Нұржан Керменбаев, және де Жігер Ауыппайы. Жалпы, құрметті достар, енді келесі сайыстың атауы, бұл әуенді сайыс болғаннан кейін кино көрем деп аталады. Бұл әуенді сайысқа бізге әдеттегідей көмегін тигізетін біздің бағдарламамыздың әуенімен әрлеушісі Диджей Ахметов! Бәрі келді. Диджей Ахмет бізге осы сайысқа көмектесет. Ортадағы бір батырман көріп тұрсыздар. Жалпы, осы әлемге танымал, немесе біздің еліміздің отандық фильмдердің саундтректер болады, әуендер болады. Өзгертілген, сол қай фильмнан екен табу керек сіздер. Кім бірінші келіп батырман басады, сол бірінші жауап береді. Мысалы... Нұсқалар бола ма? Жоқ, бірақ жауап. Бірақ жауап. Мысалы, сіздер басыңыздар, жауап табалмадыңыздар ма, жауап сіздерге өтеді. Бағанақ, алдағы ойындар сияқты. Дайымыз ба? Дайымыз. Дайымыз ба? Әрбір дұрыс жауапқа екі ұпай демейді. Киноның аты, режиссер, кім ойнайды керек емес. Киноның толық аты, жартылай аты болмайды, толық атын атайсыр. Дайымыз ба? Ойын шарттары түсінікті ма? Ендеше қымбатты көрермендер, бәрі келді, кино көрем сайсын бастаймыз. Диджей Ахметов, кет! Бұл Титаник, Титаник киносы. Білсеңіз, айта беріңіз, білем. Селин Дион. Бәрекелді, өте дұрыс. Титаник, Титаник. Шеген өзгертілген нұсқасы. Я. Шекен өзгертілген нұсқасы. Жалғастырайық, кет, Диджей Ахметов. Жо, татырыңыз, бұлар басты жауап беру мүмкіндігі бар. Любой вариант. Диджей Ахметовке қараңыздаршы, түрі сөрдік бір актерға ұқсайды. Сумерки. Сумерки. Дұрыс, кімге ұқсайды? Сумерки. Сумерки ма? Сумерки. Дұрыс. Мен дұрыс деп атсам. Дұрыс ба? Ондай подкаст кі беру. Қараңыз. Диджей Ахмет біздің действительно ұқсайды. Жоқ, ұқсайтында ешқандай күмән жоқ. Бірақ ол онсыз да неге айтасың оны? Қазір сіздерге де бір көмектесейін. Жалғастырайық. Кеттік. Келесі әуен. Жалғастырамыз, Диджей Ахметов. Сіздерге бір кішігін басқасы көлемді. Хатико. Дұрыс. Хатико. Мен өзім Хатико ұсталмасам да бір кішігірім. Кішігірім көмек жасадым. Неге сіздерге жасайын деген? Баған жасадым. Жақсы. Жалғастырамыз. А,
Не ғой, тан-дан-дан, терминатор. Дұрыс жауап дұдап көрейік. Жоқ, жоқ, мен ғой, пила. Пила ма? Пила. Пила, сар, пила. Пелагея деген сияқты. Жоқ, пила, пила. Пила. Дұрыс емес негізі, дұрыс емес, дұрыс емес. Терминатор. Дұрыс қой, сіздерге береміз ғой. Неге олар тыңдайсың сен? Екіншісі қалып тұрады. Жоқ, мен тыңдаған жоқпын. Нұреге қарайсың. Саналмайды ғой. Жоқ, саналады. Терминатор деп. Жоқ, бұл кісі қараңызшы. Мен бұл кісінің жауабын тыңдағым келген жоқ. Бұл кісі өзі тұрды. Оның үстіне пила емес, пила деді. Бәрекелді, жалғастырамыз, кеттік. Рокки Бальбоа. Рокки! Рокки Бальбоа! Дұрыс жауап, дұрыс жауап, дұрыс, Рокки Бальбоа. Бәрекелді, бәрекелді. Соңғы әуен, соңғы әуен, соңғы әуен болсын, соңғы мүмкіндік. Дайын болыңыздар. Кеттік, ендеше. Бәрекелді, рахмет, рахмет, сіздерге де рахмет. Жалпы, осы ойын өте тамаша болды. Бәрекелді, бәрекелді, достар. Жалпы пайсандар бойынша 17-де 10 бұйра бастар алды! Бәрі келді, бұйра бастар алды. Жалп енді біз өзіміздің сайыстарымыз жалғастырамыз, бағдарлама өз жалғасын табады. Келесі сайысымыздың атауы білгіштер батылы. Енді бұл сайыста жаңа ұтылып келе жатқан команда 40 шығар. Сіздер мұна команданы жоқ қып жерулеріңізге болады. Неге екенін айтайын? Жалпы мен сіздерге бір санатта бір сұрақ оқиым. Сол сұрақты оқығаннан кейін, сол сұраққа 7-6 жауаптай оқиым. Сол жауаптың ішінен қайсысы дұрыс, біреулеріңіз ортадан шығып батырман басасыз. Мына жауабы дұрыс деп. Мен бір сұраққа бірнеше жауап оқиым. Сұрақ біреу, жауап бірнеше болады. Бір командаға байланысты ма, екеуімізге де? Екеуіңіз бірге сайысасыздар. Дәл жаңағыдай батырман ортада тұрады. Кім бірінші басады, сол жауап береді. Енді қызығы, жаңа айттым ғой, ұтылып жатқан команда жоқ қып жүруге болады. Мысалы, Жандос, сіз дұрыс жауап берсеңіз, тауып сіз кез келген адамды осы ойыннан шығарып жібересіз. Дәл қазіргі ойыннан шығарып жібере аласыз. Егер сіз дұрыс жауап бере алмай қалсаңыз, өзіңіз шығып кетесіз. Ендеше білгіштер батыл сайысын бастаймыз. Кеттік ендеше. Банзай сөзі жапон тілінен аударғанда қандай мағына білдіреді? Қайтпаңыз, мың жасаңыз, жігерленіңіз, бағындырыңыз, жауға аттан қаш секіремін. Аха. Банзай сөзі жапон тілінен аударғанда қандай мағына білдіреді? Қай жауапты дұрыс деп ойлап тұрсыз? Қаш секіремін. Жоқ. Ай, өкінішті, өкінішті. Қашта секір, дұрыс айтады. Жағал. Жақсы, сізге жалғас. Рахмет. Міне, енді жалғас кетті сіздердің командаларыңыз расымен бұйра бастар болды, бұйра бастар болды. Жақсы, кеткен команды диван артына тұрасыз. Бұл жерден де. Жалғастырамыз. Ал сіздер жалғастырасыздар, бәрекелді. Ал дайымыз ба? Одан әрі жалғастырайық ендеше. Келесі сұрақ па не? Ау? Келесі сұрақ па? Келесі сұрақ па? Бұл сұрақтың жауабы белгілі ғой. Келесі сұраққа көшеміз ғой. Жауабын дұрыс жауабын біліп кетіп жүріңіздер, жалпы өмірде керек болады. Мен басында ойлағаным жігерлену. Және де жауға аттан деген. Жоқ, ең дұрысы мың жасаңыз. Жақсы, жалғастырайық. Ендеше екінші сұрақ. Мұқият болыңыздар, мұқият болыңыздар. Қай қазақстандық футбол клубы алғаш рет Еуропа лигасының топтық кезеңіне жолдама алды? Ал, бастыңыз ба? Жоқ, нұсқаларды айтыңыз. Ал, көрейік. Ал, көрейік, көрейік. Көрейік. Ордабасы, Қайрат, Астана, Ақтөбе, Ертіс, Оқжетпес, Екібастұз. Мәссан. Ал, нұреке. Асығыз. Нұсқаларды тағы айтып бересіз ба? Аха. Ордабасы, Қайрат, Астана, Ақтөбе, Ертіс, Оқжетпес, Екібастұз. Қызылорда шығар. Астана шығар әзірге. Тек сұрақты түсіндіңіз ғой. Еуропа лигасына енген ең алғашқы Қазақстан командаларының арасында. Еуропа лигасының топтық кезеңіне жолдама алды.
Ордабасы, Қайрат, Астана, Ақтөбе, Ертіс, Оқжетпес, Екібастұз. Астанаға дейін Қайрат болған. Бес, бес. Жауап бермейміз. Ақтөбе болсын жарай. Ақтөбе болсын, жақсы. Нұреке, өзіңізде Ақтөбе болыңыз. Амандықта. Негізі? Тұрамыз. Нұрекен, сізге ұят. Біз енді... Сол негіз, Қайрат пен Астана еді? Негізі, негізі, бұл жерде дұрыс жауап жоқ қой. Негіз, ең бірші, біз шахтер қой. Сіз не үшін ерте бастыңыз сол үшін? Неге ол? Сен дұрыс жауап жоқ қой, қалай ол? Көрдіңіз ба, бұл жерде ойының қызығы сонда қой. Нұсқау тыңдамадыңыз, сіз соңына дейін тыңдау керек едіңіз нұсқауды. Кеттік, жалғастырайық, ендеше, үшінші сұрақ. Айнымалы тоқты кім ашты? Айнымалы тоқты кім ашты? Исаак Ньютон, Томас Эдисон, Альберт Эйнштейн, Джеймс Джоул, Майкл Фарадей, Авогадро, және де Никола Тесла. Тоқты. Айнымалының орысшама басқалай бір түсінікті бар. Айнымалы деген жаңағы ауадан деп айтуға болады. Түсіндіңіз бе? Аха, ауадан келетін тоқ деп санауға болады айнымалы. Аха, басты. Жауаптар. Мен кетейін. Баспай. Мен кетейін дейді. Қайтайын енді. Қайтайын. Жауаптар. Жауап дұрыс айтады шығар. Ашпай тұр ғой. Жоқ, жандос, сіз қайталабайсыз жауаптарды. Сіз алдын ала үйтпеңіз, мүмкін дұрыс айтады шығар. Сол шығар. Аха, сабыр етіңіз. Егер дұрыс жауап берсең, бір бір басқа қауіп төндіреді. Жақсы, жоқ, көрмейді, көрмейді. Кеттік, айнымалы тоқты кім ашты? Никола Тесла. Тесла. Тесла деген машина бар. Тоқпен жүретін. Тоқпен жүретін, иә. Өте дұрыс жауап. Бәрекелді. Жақсы, аңсат. Енді өкінішке орай жалғыз қалдыңыз. Жақсы, жалғастырайық онда, ә? Келесі сұрақ. Тамаша. Үлкен футболдан Барселонаны жеңген қазақстандық футбол клуб. Ба? Қалай сұрақ сіздерге? Жаман қарадыңыздар ғой. Жаман қарады. Кет. ФК Мақтарал. ФК Лашын. Биік Қазығұрт. Осы Дюсшор Жас Ұлан. Қызылжар СК, ФК Шахтер. Үлкен футболдан Барселонан жеңген қазақстандық футбол клуб. Бұмайды, бұмайды, бұмайды. Бұра, үлкен футболдан. Үлкен футболдан. Үлкен деп айттырым. Үлкен футболдан. Негіз бұл жерде логиканда қосуға болады, басып қойды, ал. Ондай топ болмаған, жоқ. Жоқ ал. Жоқ ал. Өзің жоқ бол, жоқ бол. Өзің жоқ бол. Өзің жоқ бол. Бәрекелді. Кешіріңдер, кешіріңдер. Ал енді, барлықтарыңызға қызық шығар, иә? Жауабы қызық шығар. Жауабы қызық шығар. Негізі мен айттым ғой, үлкен футболдан Барселонаны жеңген қазақстандық футбол клуб, бұл Биік Қазығұрт. Қыздар. Қыздар, қыздар. Мен ұлдар деп айтқан жоқпын ғой. Көрдіңіз бе? Үлкен, аха, Барселона. Сен андай да болу мүмкін ба? Өмірде сосын PlayStation-де деген жоқ па ондай? Ондай жоқ. Жақсы, жалғастырамыз. Логикалық. Сізде әлде, сізде әлде мүмкіндік бар. Кеттік, жалғастырайық. Қазақтың соңғы ханы. Абылай хан, Қасым хан, Кенесары, Жеңіс хан, Жәнібек хан, Керей хан. Аха. Қазақтың соңғы ханы? Кенесары хан. Ей, жарайсың. Мені нағыз қазақтың жігіті, аман болыңыз. Дұрыс қой, дұрыс, дұрыс. Көп қарап басқа. Алдыралай. Бәрекелді. Бәрекелді, алға шыққан команд сіздерді құттықтаймыз. Қымбатты телекөрермендер, эфирден алыстамаңыздар. Бәрекелді бағдарламасы одан әрі жалғасын табуда. Шешуші сайысымыздың аты қолыңмен істегенді түріңмен көрсет. Соңғы шешуші сайыс жалпы шарттары мынадай. Капитан өз командасынан екі адам сайлап өз шығарады. Кім шығарады, өз біледі. Капитан екі адам шығарады. Бір адам мінекей алдында тұрады. Мына біздің керек реквизиттің алдында былай тұрады. Екінші адам артынан шығып тұрады. Яғни бүйтіп қолынан демеп қолын шығарады. Біреу түрмен көрсе, біреу қолмен көрсетеді. Жалпы бұл классикалық ойынды барлықтарыңыз білесіздер. Ережесі түсінікті ма? Түсінікті. Давай. Табдол және де жалғас, келіңіз. Сөзбен, ауызбен айтпаймыз. Сіз қолмен, сіз бет әлпет
мимика және де аяғыңызды қолдануға болады. Негізі сіз ғана аяғыңызды қолдана аласыз. Мұқият болыңыздар. Әрбір дұрыс тапқан жауапқа бір-бір ұпайдан 90 секунд уақыт. Бірінші сөзден бастап көрсете бересіз. Ендеше уақыт кетті, біз бастаймыз. 2 Дуэт па? Дуэт нес? Жауап берге болмай ма? Негіз жақсы көрсіз. Қол жақсы көрсіз. Келесін болай бәді, уақыт кетіп отыр. Келес. Сын алмады. Автомат. Аха. Мынау, я бояндыру, я Санди Вексерға. Гримерша. Гримерка. Макияж. Визажист. Аха, келес. Келес, келес. Эй, уақытың. Стас, сабақ. Бор. Бор. Жоқ. Тақта. Тақта, зерттеу, зертхана. Сүретші. Кет. Мен енді осыған келдіңіздер. Автомат, соғыс. Соғыс. Айқайлау. Террорист. Полицейский. Басын. Шошыды, жынданды. Жынданды. Келесі сөз көрсеңіздер болады. Кет, келесі. Соқыр. Уақыт! Айтқай жауап, брейкман дұрса! Мұнау! Мен категория айтқанда жоқ мен негізі. Мені сол автомат деп тұрға олай емес. Аузыңмен ше, автомат атып қазақ. Әрі келді. Дайымыз ба? Дайымыз. Құрметті көрермендер, сіздер дайым болсаңыздар, біз бастаймыз. 90 секунд уақыт кеттік. Доп, футбол. Футболист. Бұсай. Ей. Қармақ, балық. Балықшы. Доп, баскетбол. Олай, олай. Неше шоқсай. Баскетболист. Волейбол. 4. Теннис. Білмейм бұны. КВН-дегідей. Бұл жауап біз санамаймыз. Біз санамаймыз КВН деп айтып қойын, сөйлемеңіз. Ай-ай-ай. Келесін. Келесін. Штангиз. Атлетика, ауыр атлетика. Ауызмен айтып. Жоқ, айтқан жоқ. Велосипед. Велоспорт. Балта, жүзу. Бассейнде жүзу. Боксер. Біз алғыш болды. Сағы әділетті болмау? Йо, әділетті. Құрметті көрермендер, мінекей осы соңғы шешуші сайысымызда өзінің мәресіне жетті ал. Нағыз кімнің мықты екенін анықтайтын сәт келді. Енді мен ортаға бір кісілер сұрақ қойып жатыр, қандай сыйлық болады деп, жалпы бізге қандай сыйлық сыйлайсыздар деп, жалпы ұпай сандарын айтпас бұрын. Мен осындай сыйлықты ортаға қояйық. Қымбатты көрермендер, ал енді жалпы бүгінгі бәрекелді бағдарламасының жеңімпаздары 29-19 есеп ұпайымен 40 ұшылар Жігер Ауыппаевтың командасы жеңіп! Бәрекелді құтты болсын, құтты болсын.
бақытты болсын жігіттер. Бір ауыз айта кетейік. Енді бұл кісілерді чемпион болып көрмеген. Сіздер жеңіспен құттықтаймын. Сіздерді рахмет айтамын. Сіздерге біздің бағдарламаға келіп, қолдау көрсетіп, қалжыңдасып, жалпы бізбен ойын ойнағандарыңызға мың алғыс. Қымбатты телекөрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз, біз сіздермен келесі кездескенше дейін сау саламатты болыңыздар дейміз. Бұл бәрі келді бағдарламасы.